Хай бәріңіздер, сіздермен бүгін мен Бекабрим достар. Біз бүгін Free Fire'дан, иә, бірінші рет шығып тұр Free Fire'дан топ 5 құпия жерлер, топ 5 құпия жерлерді көрсететін боламыз достар. Иә, біз бүгін қазір қай жаққа, мына жаққа барамыз, жоқ. Ай, осы жаққа барамыз қазір, осы жақтан көрсететін боламын достар. Достар, смело лайктарыңызды басыңыздар, каналға жазылыңыздар, жазылмаған болсаңыздар. Ал біз видеомызға кеттік. Осы жақта достар секіргіш болады, бір секіргіштер. Секіргіш емес, осы жақта секіргіштер емес, секіргіш болады, короче, достар. Ана гараждың төбесінде. Сол секіргішке достар сіздер барасыздар да. Қазір көрсетемін. Достар, рейтингте ол жерде топ 1 алу мүмкіншіліктеріңіз бар. Иә, мінекей. Опа. 4 икс тауып алсам, күшті болатын еді. Мына жаққа бүйтіп мені қойып кетеміз. Мына жақта да мина бар екен. И вау. Өзіме ұнамай үшін жарылдым. Бірақ хпым кеткен жоқ. Қаш. Ей, достар, мына жақтарда да болу керек луттар. Опа, МП сорок жаман емес. Кеттік, мына үйде не бар екен? Опа, анау. Сумка керек болды, достар. Вот, міне, достар, біз секіргішке келдік. И мына настройкасын ашып қояйық. Бұл секіргішке мінесіздер да, мына жақта мынандай бар. Короче, темір бар. Сол темірге қарай мына қызылды апарасыздар да, ұшасыздар, достар. И хоп, темірдің үстіне келіп тоқтадық. Короче, достар, осы жер бірінші құпия жеріміз. Осы жер, ал екінші құпия жерімізге кеттік, достар. Ал, достар, біздің екінші құпия жеріміз мына үйде болады, яғни осы үйде болады. Достар, мынаның ішіне тығылып алсаңыздар, сіздерді ешкім көрмейді, бүйтіп, бүйтіп өтіп кете береді деп ойлаймын. Енді 50% көрмейді, 50% көруі мүмкін. Ой, бір осы жерге бүйтіп жатып алсаңыздар, сіздерді ешкім көрмеуі мүмкін. Бүйтіп қолдарыңызға автомат ұстап отырасыздар. Осы жаққа кірісе ететін адамдар болады, осы жаққа келулері мүмкін. Сондықтан осы жерде тығылып отырып, отырған, жаңа кірісе етіп отырған адамды өлтіріп тастауға болады, достар. Рейтингте осы керек, достар, сіздерге осы өте қатты қажет. Ал біз үшінші құпия жерімізге кеттік. Ал, достар, біздің екінші құпия жеріміз ол осы жерде болады, міне, яғни ангарда болады. Мә. Қойды ма дедім ғой. Давайте, достар, осының жоғарысына шығу керек болады бізге. Епшіне. Давай, кел. Давай, ал. Мына, достар, мына адамды өлтіріп тастайық. Ай, достар, күте тұрыңыздар. Ал, достар, біздің үшінші құпия жерімізге келдік. Иә, достар, зона келіп қалды бізге. Е, кеттік енді, тез-тез зона, тез-тез зона несіне тұрғанда, бізге жақындамай тұрғанда жасап тастау керек, уже жақындап та қалды. Достар, осы жерде үш машина болады. Үш машина, үш машинаның біреусіне, любой біреусіне, мына төбесіне мінесіздер да, интернетті өшіресіздер, достар. Өшіресіздер де, короче, 999 болады. И вот жүгіресіздер, содан кейін жүгіре бересіздер, жүгіре бересіздер, жүгіре бересіздер, жүгіре бересіздер, жүгіре бересіздер, жүгіре бересіздер. Зона 2 хпдан жеуі мүмкін, достар. Мен зонаға да қалып қойдым, яғни кедік. Алып жүгіре береміз, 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 достар. Иә, жүгіре береміз, жүгіре береміз, жүгіре береміз. Ұзақ жол жүгіреміз, достар. Біз осы жерге жеткенде уже интернетті қоса берсеңіздер болады, достар. И тұра бересіздер, ана жақта тұра бересіздер, бүйтіп тұра бересіздер, тұра бересіздер, тұра бересіздер. Пока что сіздерді, опа, міне, достар, қараңыздар, достар, осы жерде сіздерді ешкім көрмейді, достар. Бұның плюсы да бар, минусы жоқ, плюсы бар. Короче, келген адамдарды бүйтіп отырып ата бересіздер, достар, немесе ана жақтан біреу тұрса, өйстіп тұрып ата бересіздер, ата беруге, ата берулеріңізге болады, достар. Осы жерде рейтингта топ 1 алатын мүмкіншіліктеріңіз болады ана жерден. Епшна. Ал біз төртінші құпия жерімізге кеттік, достар. Ал, достар, біздің төртінші құпия жеріміз ол, иә, осы жақта болады, достар. Бұл жердің аты не деген, білмеймін, аты жоқ әйтеуір. Короче, осы жақтағы мост, Десельсидағы мост, достар. Сіздер осы жаққа отырып, мына рейтингте топ 1 алып кетулеріңізге мүмкін болады. Короче, алып кетуге мүмкін, блин, достар, мүмкіндіктеріңіз болады, достар. Короче, осы жаққа отырып, рейтингте осы жерде топ 1 алуға мүмкіндіктеріңіз болады, достар. Ал біз кеттік төрт, бес, соңғы бесінші неге, бесінші құпия жерімізге кеттік, достар. Ал, достар, сіздерге соңғы топ 5 құпия жерді көрсетуге, достар, ол үшін сіздерге не керек? УАЗик керек. Сіз осы жерге әкелесіздер, Крас Радость деген жерге, осы екі ортаға әкеліп қоясыздар. Мына дәл ортасына қою керек, достар. Осын түскен соң сіздер, достар, осы жаққа, УАЗдың төбесіне түсесіздер да, и мынаның үстіне шығып кетесіздер. И мына жақтан, ойбай, осының үстіне шығып аласыздар да, жатасыздар, достар. Бұл да мына рейтингте көмектеседі топ 1 алуға. Егер зона сіздерде болған жағдайда, осы жерге тығылып алуларыңызға болады, достар. Ал біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған мен, Бека Брейм. Тағы да топ 5 құпия жерлерді көрсет десеңіздер, онда лайктарыңызды смело аямай басыңыздар, достар. Біз сол кезде басқа топ 5 құпия жерлерді іздеп табатын боламыз, достар. Ал сіздермен болған мен, Бека Брейм, достар. Қош, сау болыңыздар. Давайте, достар, лайк басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Давайте.